Баршаңызға сәлем. Бүгін біз шортан балығын дайындайтын боламыз. Қызықты рецепттерді қалдырмас үшін қоңыраушаны басып қойып, каналыма тіркеліңіздер. Алдымен бізге шортан балық қажет болады. Жалпы дайындалуы өте оңай, қарапайым азық-түліктен тұрады. Үйдегі бар азық-түлікті қолдануға болады. Алдымен қазанды қыздырып, май құйып аламыз. Пиязды аздап қуырып, сарғайғанша қуырып аламыз да ұсақталған сәбізді қосамыз. Мен мұнда мұздатылған сәбізді қостым. Үйіңізде қандай көкөністер бар, барлығын қосуға болады. Бұдан бұның дәмі ешбір өзгермейді, тек жақсы болады. Барлығын қуырып алғаннан кейін аздап ұн қосамыз. Бұл яғни біздің сорпамыздың қою болуына жақсы көмектеседі. Барлығын аздап қуырамыз. Сонымен қатар 3 ас қасық қаймақ қостым. Бірге барлығын араластырып аламыз, бірақ мұқият болыңыздар. Ұн мен қаймақ қосқаннан кейін жабысып қалуы мүмкін. Соны абайлы болыңыздар. Шөптер қосуға болады, ас көк, басқа да шөптерді қосуға болады. Қуырып болғаннан кейін аздап су қосамыз. Егер қаласаңыздар, үйдегі бар дәмдеуіштерді қоссаңыздар болады. Мен балыққа арналған дәмдеуішті қостым. Дәмі өте керемет шықты. Қаласаңыз бұрыш қосуға да болады. Тұз бұрышты өзіңіздің қалауыңызша қосасыз. Бөлшектелген шортандарды келесіде сорпаға сала бастаймыз. Менде жаңағы көрсетілген шортандарды кесіп, бөлшектеп, осылай бір қазанға сыйғыздырдым. Отты аздап қойып, 20-30 минуттай пісіреміз. Мен гарнирге күріш пісірдім. Қалауыңызша макарон, қара құмыл, күріш неме басқа да қосуға болады. Өте сөлді, дәмді болып шығады балығымыз. Жай қуырғаннан гөрі осылай кешкі асқа дайындап берген дәмдірек. Егер сұрақтарыңыз бар болса, комменттерге жазыңыздар. Сіздерге міндетті түрде жауап беремін. Осы рецептпен шортан балығын дайындап көріңіздер. Өте дәмді шығады. Ас болсын. Назарларыңызға рахмет.